71 миллиард теңге бұл Ақтөбе облысы тұрғындарының денсаулығы үшін бөлінген қаржы көлемі. Әрине, бұл міндетті медициналық сақтандыру жүйесін пайдаланатындар үшін. Жалпы өз денсаулығын сақтандыру ісінде Хромтау, Қарғалы, Мұғалжар және Ырғыз ауданының тұрғындары белсенділік танытып келеді. Елімізде 2 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан жүйе туралы алдағы бейнесюжетте. Аталған жүйе есебінен денсаулық сақтауды қаржыландырудың айтарлықтай өсуі қуанышты жаңалық. Себебі бұл медициналық көмектің қол жетімділігін жақсартуға мүмкіндік береді. Биыл біздің облысқа бөлінген қаржы 71 миллиард теңгеден асады. Соның ішінде ОСМС дейміз, сақтандыру бойынша 29,8 миллиард теңге, гарантированный объем бойынша 41,7 миллиард теңге. Бүгінгі енді проблема болып тұрғаны, бізде қаланың ішінде 150 мыңға адам, жуық адам страхование тұрмаған. 233 адам бізде страховкада тұр. Жалпы 900 мыңнан асатын облыс тұрғынның 519 мыңы жеңілді санатында. Олар үшін жарнаны мемлекет төлейді. Маманның айтуынша өз денсаулығын сақтандырған жанның бұл жүйеден ұтары көп. Медицина сақтандыру жүйесіне сақтандырылған адамдар қымбат тұратын жаңа компьютерный томография дейміз, магнитно-резонансный томография, позитронный эмиссионный томографиялардың бәрін тегін өтеді. Соның страховкаға тұрып, бізден реестрге кірген адамдар ұтымы сол. Сондықтан жұрт ойлайды, біз төлеп жатырмыз ақшамыз, қайыққа кетіп жатыр ол деп. Ал былай алғанда мынау әке шешелері, пенсионер, балдары бәрі де медицина емді тегін алып жатыр ғой. Медициналық сақтандыру жүйесін пайдалануда Хромтау, Қарғалы, Мұғалжар және Ырғыз ауданы алда келеді. Ал Қобда, Мәртөк аудандағы тұрғындардың белсенділігі төмен. Қазіргі уақытта қор филиалы өңірдегі 70-тен аса емдеу мекемесімен келісімшартқа отырды. Дархан Мектепбай, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.